Elim deyip soğukkan jüreğim, bugün osunday ataumen Kazakstan Kalkı Assambleyası'nın Aktive filialı şıldık esep beru keşin ötkizdi. Aytıp öteyelik, mınday qortındı konsert öngördegi filial alğash ret uyumdastırıp otır. Her türlü ult san alvan madeniyet bir sahnada 90 şaranı arnamızın tsürlüm toba körüp keldi. Осы іспеттес өзге тілдегі әндер көрерменге ерекше әсер сыйлады. Татар башқұрттар балалық шақ туралы шырқаса, украинша сағыныш сезім туралы туынды көпшілікті тәнті қылды. Дегенмен қорытынды кештегі концертте әннің басым бөлігі мемлекеттік тілде орындалды. Бағдарламаның 80% өзіміздің Қазақтың дәстүрлі өнеріне, Қазақтың патриоттық әндеріне және де басқа шығармаларына арналған. Әрине, әрбір шығармашылық ұжым осы патриоттық духта, осы репертуарды дайындау үшін ұзақ уақыт жұмыс жасады. Осы жылдың көлемінде өте көптеген шараларға қатысты. Бүгін енді біз соны қорытындылап, осы үлкен өнер орталығының сахнасында алғаш рет осына есеп беру концерт ұйымдастырып отырмыз. Бұл енді бір жағынан көрермендер үшін, екінші жағынан біздің осы этномәдени бірлестіктердің ұжымдары мүшелері үшінде өте маңызды шара деп есептейміз. Жалпы облыста 16 этномәдени бірлестік тіркелген, оларға 2000-нан аса адам мүше, құрамында бала да, қария да бар. Олар аймақтағы әрбір шараға қатысып, әр елеулі оқиғаға үн қосады. У нас сегодня выступают наши девочки. Біздің кіші және орта топтарымыз қорытынды кеште өнер көрсетті. Өз тілімізде және қазақ тілінде ән шырқадық. Бұл кешке 4 апта дайындалдық. Көңіл күй көтеріңкі, зал лық толы, бәрі тамаша. Биыл мәдениет және ақпарат министрлігі байқау ұйымдастырып, әдебиет бағыты бойынша Ертай Ашықбаев жеңімпаз атанды. Ақын армян халқының Арараттан ескен леп өлеңдер жинағын аударған. Ассамблея мүшелері бұл аударманы этносаралық ынтымақты нығайтуға септігін тигізетін еңбек деп бағалап, аудармашыға алғыс білдірді. Нұрбол Жауынбаев, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.